саламатсыздар ма бүгінгі дәрісімізде мәліметтер модельдері тақырыбын ары қарай жалғастыратын боламыз өткен сабағымызда біздер негізгі классикалық модельдерге тоқталған болатынбыз яғни иерархиялық желілік реляциялық бүгінгі сабағымызда келесі модель түрлерін қарастырамыз пост реляциялық модель көп өлшемді модель объектілі бағытталған модель есімізге түсіретін болсақ алдыңғы сабақтан мәліметтер моделі деп отырғанымыз берілген талаптарға сәйкес мәліметтерді құрылымдауды жүзеге асыратын құралдарды айтамыз сонымен қатар мәліметтер моделі мәліметтердің мағлұматтық мазмұнын көру мүмкіндігін беретін абстрактылы ұғым болып табылады бірінші қарастыратын модель түрі ол постреляциялық модель Постреляциялық модель кесте жазбаларында сақталатын мәліметтердің бөлінбейтіндігі тәрізді шектеуді болдырмайтын кеңейтілген реляциялық модель болып табылады мәліметтердің пост реляциялық моделі көп мәнді өрістерді яғни мәндері ішкі мәндерден тұратын өрістер ұсынады реляциялық модельге қарағанда пост реляциялық модельде көп мәнді өрістерге жол беріледі яғни онда алғашқы қалыпты түр қоятын шектеудің күші жойылады көп мәнді өрістердің мәндер жиыны өзіндік кесте болып саналады кез келген модельдің салыстырмалы түрде артықшылықтары мен кемшіліктері болады сол сияқты постреляциялық модельдің артықшылығына тоқталатын болсақ ол байланысқан реляциялық кестелердің жиынтығын бір ғана пост реляциялық кесте түріндегі беру мүмкіндігі бұл ақпарат ұсынудың жоғары түрде көрнекілігін және оны өңдеу тиімділігінің артуын қамтамасыз етеді сонымен қатар пост реляциялық модель мәліметтердің шектен тыс көп болуына жол бермейді ал енді кемшілігіне тоқталатын болсақ пост модельдің кемшілігі сақталатын мәліметтердің тұтастығы мен қарама қайшылықсыздығын қамтамасыз ету мәселесін шешудің қиындығы болып отыр яғни тұтастық пен қарама қайшылықсыздықты бақылау бұл жерде кішкене қиындық тудырады енді пост реляциялық модельді қолдайтын мәліметтер қорын басқару жүйелерін мысал ретінде келтіретін болсақ мұндай модельге baba және da Ә, мәліметтер қорын басқару жүйелері жатады келесі модель түрі ол көп өлшемді модель мәліметтер қорының көп өлшемді моделі ақпаратты интерактивтік аналитикалық өңдеуден өткізуге арналған реляциялық модельге қарағанда көп өлшемді модель талдау жүргізу мен шешім қабылдау барысында мәліметтерді жедел түрде өңдеуге мүмкіндік береді сол арқылы ол жасанды интеллект жүйелерінде атап айтқанда эксперттік жүйелерде қолданыста болады ә, мәліметтер моделінің көп өлшемділігі цифрлық мәліметтерді көрсетудің көп өлшемділігі емес сипаттау кезінде және мәліметтерді манипуляциялау әрекеттерінде ақпараттың құрылымын көп өлшемдік логикалық кейптеуді білдіреді ә, көп өлшемді модельде екі негізгі ұғым қолданылады өлшем және ұяшық өлшем дегеніміз бұл гиперкуб қырларының бірін құрайтын бір типтік мәліметтердің жиынтығы көптеген жағдайларда келесі уақыттық өлшемдер яғни уақыттық өлшемдер күндер айлар тоқсандар жылдар тағы басқа қолданлады. сонымен қатар географиялық өлшемдер қалалар аудандар аймақтар елдер және тағы басқалар қолданылады екінші негізгі ұғым ол ұяшық ұяшық дегеніміз өлшем мәндерінің белгіленген жиыны бір мәнді анықталған өріс мәліметтер қорының көп өлшемдік моделінде бірқатар арнайы амалдар орындалады яғни олар қиындыны құрастыру айналдыру агрегациялау детализациялау қиынды бір немесе бірнеше өлшеулерді белгілеу арқылы алынатын гиперкубтың ішкі жиыны болып табылады қазіргі көп өлшемді мәліметтер қорын басқару жүйелерінде мәліметтерді ұйымдастырудың екі негізгі схемасы пайдаланылады бұл гиперкубтық және поликубтық поликубтық үлгіде мәліметтер қорында әртүрлі бірнеше гиперкуб анықталуы мүмкін және оның әрбір қырындағы өлшемдері әртүрлі болып келеді поликубтық үлгідегі мәліметтер қорын қолдайтын яғни сүйемелдейтін жүйеге мысал ретінде oracle Express серверді жатқызуға болады гиперкубтық үлгіде барлық көрсеткіштер белгілі бір өлшеулер жиынтығымен анықталады бұл мәліметтер қорында болатын бірнеше гиперкубтардың өлшемдері бірдей болатындығын көрсетеді кейбір жағдайларда егер ұяшықтарды міндетті түрде толтыру талап етілсе онда мәліметтер қорындағы ақпарат шамадан тыс артық болуы мүмкін бұл модельдің де артықшылығы мен кемшілігіне тоқталып өтетін болсақ көп өлшемді модельдің басты артықшылығы сол уақытпен байланысты мәліметтердің үлкен көлемдерін талдамалық өңдеудің ыңғайлы және тиімді болуы сонымен қатар ұқсас мәліметтерді реляциялық модельге негізделген өңдеуді ұйымдастыру барысында мәліметтер қоры өлшемділігіне байланысты әрекеттердің еңбек сыйымдылығы сызықтық емес түрде өседі және индексацияға жұмсалатын жедел жады шығыны елеулі түрде артады ал енді кемшілігіне тоқталатын болсақ мәліметтердің көп көб өлшемдік моделінің кемшілігі ол ақпаратты әдеттегі жедел өңдеудің қарапайым міндеттері үшін тым орасан зор болып келуінде мәліметтердің көп өлшемді модельдерін қолдайтын ә, жүйелерге мысал келтіретін болсақ sbae Media Multimatrix, Oracle Express Server және Cache ә, мәліметтер қорын басқару жүйелерін айтуға болады кейбір программалық өнімдер мысалы медиа ә, мультиматрикс бір мезгілде көп өлшемді және реляциялық мәліметтер қорларымен жұмыс істеуге мүмкіндік береді яғни екі модельді де қолдайды мәліметтердің ішкі моделі көп өлшемді болып табылатын кеш мәліметтер қорын басқару жүйесінде мәліметтерге қол жеткізудің үш тәсілі жүзеге асырылған бұл тікелей Ә, объектілі және реляциялық келесі модель түрі объектілі бақытталған модель бұл модельдің негізін объектілі бақытталған программалаудың идеялары мен принциптері құрайды объектілі бақытталған мәліметтер қорының логикалық құрылымы сырттай иерархиялық мәліметтер қорының құрылымына ұқсас болып келеді олардың бір бірінен негізгі айырмашылығы мәліметтерді манипуляциялау әдістерінде мәліметтер қорының объектілі бағытталған моделі өзара байланысқан мәліметтермен жұмыс істеуге мүмкіндік береді мәліметтер мен оларды өңдеуден өткізу әдістерінің арасында программалаудың объектілі бағытталған тілдеріндегі сәйкес құралдарға ұқсас механизмдердің көмегімен өзара байланыстар орнайды бұл модельде объектілердің қасиеттері тек қана мысалға рил чар, ә, сол сияқты стандартты типтермен ғана емес сондай ақ пайдаланушылардың өздері жасайтын типтермен де сипатталуы мүмкін а, мұндай типтер кластар деп аталады ә, бұл типтер яғни класстар көптеген объектілерді құруға арналған шаблон болып табылады ә, класс типінің мәні болып табылатын объектілер осы кластың экземплярлары деп аталады яғни қандай да бір объектіні сипаттау үшін біз класс типін қолданатын боламыз Кластардың негізінде инкапсуляция мұрагерлік және полиморфизм деген үш іргелі ұстаным жатыр яғни біз программалау тілдері программалау тілдерін өткен кезде де білеміз объектілі бағытталған программалауда осы үш негізгі ұғымға негізделеді мұнда да яғни yani, осы үш негізгі ұғым қолданылады бұл жердегі инкапсуляция деп отырғанымыз объектіні өзге кластардың объектілерінен оқшаулауы яғни yani, оның қасиеттерінің көрінуін шектейді қасиеттің мәні сол инкапсуляцияланған объектімен анықталады ал екінші ұғым мұрагерлік деп отырғанымыз керісінше ата аналық объектінің қасиеттерін оның барлық ұрпақтарына таратады полиморфизм әртүрлі кластардағы объектілерде атаулары бірдей қызметтер мен өңдеу процедураларын қолдануға жол ашады кез келген кластың әдістері және қасиеттері болады өңдеу процедуралары деп отырғанымыз осы әдістерді білдіреді енді артықшылығы мен кемшілігіне тоқталып өтейік мәліметтердің объектілі бағытталған моделінің реляциялық модельмен салыстырғандағы негізгі артықшылығы объектілердің күрделі өзара байланыстары туралы ақпаратты бейнелеу мүмкіндігі мәліметтердің объектілі бағытталған моделі мәліметтер қорының жеке жазбасын идентификациялап оларды өңдеуден өткізудің қызметтерін анықтауға мүмкіндік береді ал кемшілігіне келетін болсақ бұл модельдің кемшілігі түсінудің жоғары деңгейдегі қиындығы мәліметтерді өңдеуден өткізудің ыңғайсыздығы және сұраныстарды орындау жылдамдығының төмендігі 90-шы жылдары объектілі ә, бағдарланған мәліметтер қорын басқару жүйелерінің эксперименттік прототиптері пайда олып бастап бастапқыда ал қазіргі кезде мұндай жүйелер кеңінен таралып жатыр мына төменде көрсетілген мәліметтер қорын басқару жүйелерін осы объектілі бағытталған модельді қолдайды деп айтуға болады яғни поэт жасмин уерсанд Iris, орион және Postgres. осы мәліметтер қорын басқару жүйелері объектілі бағытталған мәліметтер модельдерімен жұмыс жасайды мына жерде бақылау сұрақтары берілген өтілген дәріс бойынша осы сұрақтарға жауап бересіздер және қолданылған әдебиеттер тізімі осымен сегізінші дәрісіміз аяқталды назарларыңызға рахмет